сатқын дейді. Мен не істеппін ал? Қайым кел бетім айтыңдаршы, қайсың біреуіңге. Мына жерде сен мемлекеттің мүддесін сатып. Парламентте сіз сондай бір декорация үшін, халықтың буын шығару үшін отырмын, немесе сол үшін отырғызып қойды деп ойламайсыз ба? Ит жоқта шошқыр ет деген. Жағдайымды жасап алайын, үндемей отырайын. Бірақ нәрсе өкініш бар іште. 2 жылда қалай өзгердіңіз? Қиын. Әсіресе депутат болған. Кейде болады, мына жеріңде булығып тұрады. Квази мемлекеттік секторда бір құдайы бар. Мектепте директоры бар, ана жерде жаңағы басқарма басшысы бар, бір құдайшысы бар. Жалынасың, құдайдың зарын қыласың. Ей, істеңдер құдай үшін. Деп айғайлайды. Ағайын туысқан жексұрын болып жүрсіз ба? Жексұрын не? Былай жексұрын. Асыр айтты демесін, бірақ осы Берік Уәлиұлы егер Алла қаласа бір жоқ дегенде 3-4 жыл абай облысында әкім болатын болса, сол Өзбекәлі Жәнібек тіріліп келсе, жүзіне тік қарай аласыз ба? Ондағы қарамайын, шынын айтайын да дәке. Ағайын, бізге қазіргі таңда өте қауіпті ағымдардың өкілдері келіп жатыр. Зеленскийдің саясатқа келуіне әсер еткен топ бар. Сосын билікті Дариғаға береді деді. Жазықсыз соттатуда болады, адамды қанауда, жеуде, түтуде, мінеуде, өлтіруде бола береді. Стоп.